саламатсыздар құрметті тыңдаушылар. Қазір біз Бозарық, бұл жер Алтын Орда болды. Қазір опять біз өзіміздің бұл жерде біз медицинаның методтарын істетіп жатырмыз. Яғни натуральный методтармен емдеп жатырмыз. Натуральный метод деген табиғи жолдармен емдеп жатырмыз. Бұл жерде диета, шөп дәрі солар кіреді барлығына. Бұл жерде қазір біздің ағамыз келіп отыр, бұл жерде ауырып. Өзіңіз таныстырып жіберіңіз. Мен Әлім Қолып Нұрғали боламын. Нұрғали, қай жерден келесіз? Келес ауданы Бірлік ауылынан. Келес ауданы Бірлік деген жерден келген. Бұл келген дәвенесі 200 болған. 200 болған ғой, 200-ден келген, 200 болып, басы айланып, біз инсульт болып қалама деп, криз ба деп қорқтық. Енді қазір өте дәвені көбейіп кетті. Потому что бұның себептері өте көп. Қан қойылу көбейіп кетті, дәвені көбейіп кетті, жировой гепатоз, бұның бәрі өте Қазақстанда көбейіп жатыр. Барлығы былай қарағанда диетадан болып жатыр. Енді адамдардың барлығы қазір ұрып дәріні ішіп жатыр. Енді дәрі ішкен бір заманнан жақсы, енді оны жамандамаймыз ғой. Потому что современный медицина есть тоже современный медицина. Бірақ біздің ескі түркі көне халықтарының медицинасынан бұл емдері басқаша жүреді. Бұл жерде бірінші адамның мижазына қарап диета ұстау. Адамның ыстығы бар, ішінде суығы бар. Бұл көкеміздің ішінде ыстық асып келді бізге. Қан қойылғаннан кейін ыстық асып келді. Оның үшін қазір бұл кісіні біз диетаға отырғыздық. Бұл кісінің бауырын тазаладық, ішті тазаладық, қанын алдық. Оны арам қан дейді. Одан кейін әзір көкем жағдайы жақсы. Біз диагноз қойғанда тамырдан көріп отырамыз. Бұл кісіні мен кеше көргенмін. Қазір давлениесі почти 120-130, 200 бен келген бұл кісі бас айланып. Қазір почти норма давление. Бүгін нешінші күн жатуыңыз бізде? Бүгін Құда қаласа 4-ші күн. 4-ші күнде такой результат. Енді бұл кісі қазір 10 күн жату керек, 10 күнде давление түсу керек, 120-ға бару керек, жайлап бару керек. Оны сразу түсіріп жіберсе бас айланып қалады. Кейін мақсат келешекте бұл кісінің давлениесі 120-80-мен жүру керек. Без лекарств. Біздің қазір ең брендіміз сол. Адамзат давлениесі бар адам дәрі ішпей жүру керек. Енді көп адам қалай қазір? Жастар әсіресе дәріні ішіп алады да 180-мен давлениемен жүре береді. Дәріні ұрып алады, тамақты ұра береді, режимге қарамайды, салауатты тұрмыс салтын ұстамайды, содан ақыры бір күні инсульт болып аударылады. Потом уже будет поздно. Соған азы біздің мақсат соған апармау. Инсульт болғаннан кейін енді қирайды адам. Енді үкіметімізге рахмет, миллиардтап ақшаны бөліп жатыр енді ол адамдарға қазір. Енді ол бөліп жатқанына рахмет қой, бірақ ол инсульт болып жатқан адам ол дәріні ішіп рахаттанбайды. Ол түзелмейді ғой, инсульт болғаннан кейін бітті ол тірлік. Біз қол аяқ істемей жатады. Біздің мақсат қазір соған алып бармау. Соның алдын алу мақсат. Оның үшін қазір бізде ең мында түсіндіру мәселесін апару керек. Қазір мында көкеміздің тоже. Үйде қандай ет жер едіңіз? Біз үйде барлық қойдың етін, жылқының етін. Енді как раз сұрасаң айтады, бұйырғанын жейміз дейді ғой, бұйырғанын. Одан қазір айтады, қазақпыз ғой, ет жемесек болмайды ғой дейді. Енді ет жақсы, тоқшылық жақсы, Аллаға шүкір қылу керек. Бірақ ол ыстық нәрселерде барлығы. Қойдың еті, жылқының еті, тауықтың еті, өндіктің еті жылқының еті барлығы болады. Олардың бәрі ыстық. Енді қандай ет жеу дейсіздер? Ешкінің еті суық, қара малдың еті суық. Бұлар жесе, ет жеу керек адам, белок керек қой. Бірақ суық еттерді жесе, давление түседі. Бірақ оның үшін алдын ішкі аппараттың бәрін тазалау керек. Бауырдағы майды кетіру керек, диетаны ұстау керек. Одан кейін овощтарды қосу керек. Овощ и фрукты, олардың бәрі тоже ыстық суыққа бөлінеді. Ең ыстық фруктылардың біреуі виноград, жүзім. Әзір жүзімді көп атымен қуатымыз. Кеше бір апа бізде жатыр, жүзімді жеп алған, давление кешқұрын 200-ге шыққан. Жүзімнен кейін. Біздің диетада отырғанның кезінде де. Оның үшін бізде қазір ең бірінші очередь ем бұл диета болады, диета. Гиппократ, Гален, Авиценна барлығы диетамен емдеген. Диетадан кейін екінші не тұрады? Лекарство тұрады. Соның үшін оларда былай не болған? Дейді мақал. Бірінші ауырсаң аузыңды тый деген. Одан түзелмесең жүріс-тұрысың турла деген. Одан қалса лекарствоға өт деген. Міне қазір біз көкеміздің диетасын турладық, режимдерін турладық. Қазір Аллаға шүкір давлениесі жақсы. Енді Құда қаласа режимдерін бәрін ұстаймыз. Құда қаласа шыққаннан кейін 120-мен жүру керек. Құда қаласа режим бәрін айтамыз, аяғыңыздан от шығып тұру керек. 100-ге бару керек, 100-ге. Құда қаласа бір жоқ, соған бару керек, 100-ге. Біз Японияда айтып жатырмын қазір. 100-ге барған адамның саны 60 мыңнан көбейіп кетті. 60 мыңнан жоғары, 100-ден асқандардыке. Біз әзір адамдар жас, 40-дағы жастар алдында тұрмай қалады, инфаркттан, инсульттан, давлениемен ұйықтайды, алдында тұрмайды да. Сол күнге жеткізбеу керек.
Алла шипасын берсін. Жақсы, Да, не рахмет. тілейсіз біздің нелерге көріп. Құрметті ағайындар, осы Абдукаримова шифаханасына келіңіздер. Құда қаласа бәрі несі жақсы, тамағы, диетадамыз, условиясы өте күшті, керемет. Келіңіздер, құрметті ағайындар. Ауырмаңыздар. Ойласам бар, ауырмаңыздар. Бізге қонаққа келіңіздер. Болды, Алла шипасын берсін. Жақсы.